Әлеуметтік желіде өзін бойжеткен ретінде таныстырып, бопсалаумен айналысқан түркістандық жігіт ұсталды. Күдікті бір ай бойы жәбірленушіге жеке мәліметтерді желіге жариялаймын деп қорқытып, ақша бопсалаған, амал қалмаған қызылордалық тұрғын құзырлы органға жүгінеді. Шұғыл тергеу жұмыстарына кіріскен полицейлер 21 жастағы түркістандық тұрғынды қолға түсірді. Қазір осы дерек бойынша іс қозғалып, тергеу әрекеттері басталды. Күдікті қалалық полиция басқармасының уақытша абақтысына қамаққа алынып, басқа да қылмыстарға қатыстылығы тексерілуде.